Петропавл қаласындағы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебі түлектері 100% жоғары оқу орындарына түсті. 2021-2022 оқу жылы білім ордасын 120 оқушы тәмамдады. 18 түлек Назарбаев университетінің білім грантына ие болды. Тағы 11 бала АқШ, Жапония, Гонконг, Оңтүстік Корея, Венгрия және Түркияның жетекші университеттерінде тегін оқитын болады. Оның ішінде 10 талапкер толық грантқа ие болса, бір студент жартылай грант иегері атанды. 91 түлек еліміздің жоғары оқу орындарына грантқа түсті. Биыл мектеп бітіргендердің басым бөлігі Нұр-Сұлтандағы IT медицина университеттеріне, Мақсұт Нәрікбаев атындағы Қазақ гуманитарлық заң университетіне, Сүлеймен Демирел атындағы Еуразия ұлттық университетіне оқуға түсті. Түлектердің жартысына жуығы инженерлік техникалық мамандықтарды, 22% медицина саласын таңдаған. Сонымен қатар экономикалық, ғылыми және педагогикалық мамандықтарды таңдағандар да бар. Айта кету керек, биыл мектептің 5 түлегі топ 100 рейтингіне енген жетекші университеттердің 5 толық грантына ие болды.